Ұйықтап жатсың ба? Тұрсай, бұл тапа-тал түс болды ғой. Елдің күйеулерінің бәрі осындай уақытта. Бұл Сальвиназ, Дамирдің әйелі, кейде күйеуі. Екеуінің үйленгендеріне бір күн 28 минут, а жоқ, 29 минут болды. Екеуі бақытты семья сияқты. Тұр дегенде итте тұрады. Ал бұл Дамир, Сальвиназдың күйеуі дегенге тілім бармайды. Сальвиназ ашуланғанда, Дамир не істерін білмей кетеді. Ал Дамир ашуланғанда Сен неменеге түске дейін ұйықтайсың? Барып шай қоймайсың ба? Ей, үйдің отағасына, еркегіне не айтып кеттің сен? Қандай шай ғой? Бірінші пол жуып алайын, содан кейін қоямын, жаным. Ал бұл екеуі муж и жена. Қайсысы муж, қайсысы жена екенін өздеріңіз тауып алыңыздар.